Құранды өртеу оқиғасынан кейінгі тәртіпсіздіктер Мальме қаласының Русенгорт ауданында аса қатты шарықтап кетті. Соңғы мәліметтерге сәйкес, наразылық шеруіне шамамен 300-ден аса адам қатысқан. Олар қала көшелеріндегі қозғалысқа кедергі келтіріп, құтқару қызметінің көліктеріне шабуыл жасап, тәртіп сақшыларына тас және жанғыш зат қойылған бөтелкелер лақтырады. Бұл туралы SVT атты швециялық телеарнаның сайты хабарлайды. Жаппай тәртіпсіздіктер нәтижесінде бірнеше қызметтік автокөліктер зақымданды. Одан бөлек наразылық орын алған көшелердің бірінен өрт шықты. Тәртіпсіздікке қатысушылар онда қоқыс пен көлік қақпасын лақтырып жатты. Жергілікті полиция департаментінің баспасөз хатшысы Рикард Лунгвист бұл жағдай құқық қорғау органдарын алаңдатып отырғанын мәлімдеген еді. Ол тәртіпсіздіктерді әлі де толық бақылауға ала алмай жатқанын хабарлады. Алайда бұл бағытта қажетті жұмыстар жүргізілуде екенін жеткізді. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.